Жаңа ғана бір клиентіме разборды аяқтадым. И бұл история бойынша, негізі бұл жалғыз осы әйелдің историясы емес, бұл әйелдің историясының арқасында қазақ қоғамындағы бірнеше проблемалардың көрінісі жатыр. И бұл проблемаларға қараған кезде біздің қазақ қоғамының қаншалықты келінді қабылдамайтынын айқын көресің. И күнде маған 4-5 әйел осы историямен келеді. Мен басқа нәрсені айтып жатырмын, енем басқа нәрсені айтып жатыр. Мен мына нәрсені қалап жатырмын, бірақ енем мен атам оған рұқсат етпей жатыр. И күйеуім солардың тарапында. И күйеуім маған айтады, ажырассаң ажырас, кетсең кет, қайда барады екенсің, мен саған бір тиын да ақша бермеймін. Сенің ана жүрісің дұрыс емес, сен ондай нәрсе істей алмайсың. Короче, полный жаңағы еркек өзінің анасының айтқан істеу арқылы баланы, мына келіншекті, өзінің әйелін 10 жыл тұрған, 5 жыл тұрған, 3 жыл тұрған, 4 бала туған, 5 бала туған, әртүрлі, әрқайсында әртүрлі история ғой. Солай олар еркектер аманаттап алған, Құдайдың алдында аманаттап алған әйелдерін бір күннің ішінде көшеге қуады. Неше түрлі историялар болады. Қатты есімде қалған, тоже февральда бір әйел болған. Сол жерде атам болды, енем болды. Енем қатты маған айғайлады. Күйеуім сол жерде тұрып маған үндеген жоқ. Мен заттарымды жинап кетіп бара жатырмын. Енем айғайлап жатыр, атам қосылып айғайлап жатыр. Күйеуім соларға қосылып кетеді, немесе үндемей тұрады деген. Ханымдар, жандарым, знаете, у меня тоже такая же проблема болды. Мен 24-23 жас кезімде, ол кезде бір балам болған. Сол моментте мен есімде, біз жаңалық деген жерде, Алматыда бірінші жер алған болатынбыз. Сол жерге біз үй соғамыз. Ол половина земли болады. Біз сол жерге үй соғамыз. Сосын ата-енем жазда келеді, сөйтіп бір нәрсеге біз келіспей қалдық. Немен келіннің арасындағы бір нәрсеге келіспеушілік. Ол негізі ол келіспеушіліктерде жайдан жай болмайды негізінде. Потому что ене, ата және жаңағы еркек келінді өз отбасыларына қабылдай алмайды. Сол жерде ұрыс керіс болып қалады. Сөйтіп мен де ол кезде жаспын, біреудің көңіліне қарамаймын. Ол кезде менде бұндай білім жоқ. Мен әлі университетке түспегем. Бірақ әйтеуір Құраннан сабақ алып жүргем. 16 жастан бастап намаз оқимын, әйтеуір хиджабым бар. Бірақ та менде ақылақтың білімдері болған жоқ, потому что менде тура сондай война болыватқан отбасыда өстім. Сол кезде мен защита жасай бастаймын. Енеме қарай, енем маған бірдеңе дейді, білмеймін, тамақ пісіруге қатысты ма, есімде жоқ. Мен защита жасаймын, сөйтіп сол жерде үлкен ұрыс басталып кетеді. Күйеуім мені былай мынандай немнен қылқындырып алып, стенаға тақап, ана жерге апарып, короче, бөлмеге құлтап, сыртымнан құлтайды да, кішкентай қызымды алады да, үшеуі қосылып қызыммен бірге бір жаққа кетіп қалады. Мен түннің бір уағында келеді, мен түнде сол жерде отырамын, жылаймын, короче, быт-шыт болам. Мен қазір есіме алсам, даже сол уақыттарда настолько агрессия болған, настолько агрессия болған да, настолько ашу болған, ана жерде махаббат жоқ, қысылу, қиналу, сол состояниеда мен бүкіл қолым бәріне аллергия шығып кетеді, қолыма, басым арқаларына, денеме шыға бастайды. Қазір маған сондай әйелдер келген кезде, мен ол әйелдерді настолько жақсы түсінем. Мен ол әйелдерге айтқым келеді да, қыздар, мен сол кезде 23 жас кезімде мен білмедім оны. Мен қызым енді 2 жас болған сол кезде. Мен 26 жаста университетке түстім, 2 баламен оқыдым, кейін 30 жастан кейін ғана психологияға келдім. Мен қазір сіздерге айтқым келеді да, әйелдер, жандарым, олар сендер өзгереді деп ойламаңдар. Олар өзгермейді екен. Егер өзгермейтін адамдар болса, қатты нәпсілеріне берілген, Алланы танымай, қатты сондай бір табанды адамдар болатын болса, тіреліп, қырсығып ана жерден кетпейтін адамдар болса, ол адамдар ешқашан өзгермейді. Бірақ біз ол адамдарға әсер ете алмаймыз, но бірақ біз саған әсер ете аламыз. То есть сені өзгерту арқылы сен тура сол тұрған жеріңде
тура сол қазіргі тұрған жеріңде өзіңнің нейрондарыңды өзгерту арқылы олардың саған қарым қатынасын өзгерте аласың, және сен ішіңдегі мына жеріңдегі реакцияны ішкі мына кеудеңдегі аналар сөйлеген кезде тып-тыныш көл сияқты состояниеға келе аласың. Ал сен егер көл сияқты тыныштық состояниесіне келсең, ол адамдар да уже сені құрметтей бастайды екен. Сондықтан жандарым, ол менімен болған история, бұл қазір бүкіл қазақ қоғамында тура сол нәрсе болып жатыр. Мен қазақ әйелдерінің барлық айтып жатыр ғой қазір, енді точечный айтатын болсақ, мені бұл состояниеден шығарған мені терапияларым. Мен жайлап бір терапияға барып бастадым, одан кейін специально миға және денеге арналған техникалар жасап бастадым. И сен де қазір осы видеоны көріп отырған болсаң, сен де хотя бы бір разбордан, бір 5000 теңгені қиып, сол жеңілдікпен бір разбор жасап қойдық біз терапиялық деп еще. Егер саған сол жерде терапия керек болса, сол жерде сол